Мазарлар, біріншіден біз мазарлар қиратушылардан бұрын біз мынаны түсінуіміз керекпіз, халыққа жеткізуіміз керекпіз. Құран кәрімде Алла сырап етушілерді жақсы көрмейді деген аят бар. Яғни біз дүниеден өткен атамыз, яки әжеміз, әкеміз, шешеміз солардың басына барып мыңдаған долларға, мысалға осында біз естіп жатқан бар, мен 20 мың долларға үй салдым әкем басына деп, соны бір жерде мақтанғандығын біз естідік, өз көзімізбен көрдік оны. Бұл ысырап, бұл ысырап харам біріншіден. Сондықтан біз бұны дінде мал шашпақ, мақтанбақ, жаңағы бұл харам екендігі туралы айтылған. Біз оны, біз бұзбастан бұрын оны салмауымыз керек біз. Ал енді салынып қойған нәрселер болып жатқан болса, оны айтайық, бұзудың да керегі жоқ. Енді білесіздер, дүниеден өткен адамға, мысалға қорымға барған кезде адасып қалмас үшін біз оның басына бір белгі қойсақ, біз енді көктас деп жүрміз ғой қазір заманда, сол көктастың туған жылы, дүниеден өткен жылыңыз әкеміздің немесе шешеміздің аты жөнін жазып ода қойғанда бір әбес жоқ. Онда қойылса адаспаймыз. Себебі қазір қорымда өте адамдар көп.